Әрі қарай ойыссақ, өткен демалыс күндері Павлодар облысында бірнеше өрт жағдайы тіркелді. Аққулы ауданында құрғақ шөп отқа оранып, өрт сөндірушілермен әрең ауыздықталды. Бұдан бөлек Қарақала елді мекенінде суға кеткен ер адамның денесі табылды. Өзге де оқыс оқиғалар жайлы келесі сюжетте. Бұл өрт Аққулы ауданы Ямышева ауылында орын алған. 140 шаршы метрде құрғақ шөп жанған. Кешкі 20:05-те басталған жалын тек таңғы 06:00-де толық ауыздықталды. Сонымен қатар Павлодар қаласындағы Айманов 20 көшесіндегі бір бөлмелі пәтерде де өрт шықты. Онда ас үйде жиһаз бен кір жуу машинасы жанған. Жалының арасынан 1974 жылғы әйел құтқарылып, бірден алғашқы көмек көрсетілді. Жедел құтқару жасағының қызметкерлері алғашқы дәрігерлік медициналық көмек көрсетіліп, апаттар медициналық жедел және үйлесімді жұмыстарына арқасында әйел құтқарылды. Себебі темекі шегу, отын абайсыз қолдану шығын анықталуда. Оқиға орнында Павлодар облысы төтенше департаментінің жеке құрамы 23 адам және 8 бірлік техника жұмылдырылды. 23 қазанда Қарақала ауылында ер адам суға кетті деген хабар 101 пультіне келіп түсті. Іздестіру жұмыстарына төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамынан 5 адам 2 бірлік техника жұмылдырылды. 24 күні жағадан 10 шақырым жерде ер адамның денесі табылды. Самал Қалиқызы, Ертіс ақпарат.